Баршаға сәлем, достар! Арнаға қош келдіңдер, достар! Достар, бүгін бізде влог. Бүгін балалардың барлығын шығарып, паркке алып барайын деп жатырмын. Қасымда Бану бар, Аяла бар, ана жақта Мұстафа бар и бөлелері Аяулым деген қыз бар. Қазір біз Ұлжан мен Кәусарды және әпшемізді күтіп тұрмыз осында. Сосын ары қарай паркке баратын боламыз. Үшеуі кетті: Бану, Аяла, Аяулым, үшеуі кетті. Біз күтіп тұрмыз. Екі таксиге бөліндік та, себебі сыймайтын болдық. Сонымен, Мұстафа екеуміз қалдық мұнда. Мұстафаның танкеткасы Ақтауда қалып кеткен. Кстати, мен деген Бану, Ұлжан, бәріміз нағашыларының үйіндеміз, Бану мен Ұлжанның, яғни Жетісай деген кішігірім қалада тұрады нағашылары. Сонымен, паркке алып шықтым. Өзі жалғыз парк бар бұл жақта, Жетісайда, соған алып шықтым кештетіп. Ей, бері кел, бері кел, Мұстафа, бері кел. Мені жалғыз қалдырасың ба? Кел мұнда, келе ғой. Достар, міне, Жетісайдың драма театры екен. Драма театры ма? Иә, драма театры. Осы жерде кино, спектакльдер, концерттер болады екен. Құрманбек Жандарбеков атындағы театр ғой. Әпшесімен Кәусар келді, Ұлжан ана жаққа кетіп қалды. Қазір енді паркке қарай жаяу бара жатырмыз. Істесе бол, Мұстафа, давай, істе. У, мынандай көпіршік алдық, достар. Вау, мынандай сквиштер алдық. Біздің қыздар мынадай, мынау не, білмеймін, пирожный ма, сондай бір зат. И Су алдық. Шай алдық. И Аяука мынадай мынадай зат алды. Нан ба, не бұл өзі? Сыр ғой. Ірімшік. Иә. Осындай сыр алды, достар. Ірімшік. Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark. Mommy shark doo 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 doo. Woo! Қызғаншақ. Мынандай машинаға мінді қыздар. Ойла, уже бітіп қалды ма, не? У! Достар, мынандайға мінді. Мына жерде Мұстафа мен Аяланы кіргізіп жіберіп, өзіміз былай отырмыз. Мә, шаршатты мына екеуі. Сонымен, екеуін осында площадкаға кіргізіп жібердім, ойнап жатыр енді. Достар, мына жерде біз кішкене отырдық. Мына Жетісайдың паркі, бұрын келген ғой бала кезімде. Қазір кішкене өзгеріп кетті. Мына жерге велодорожкасы бар екен. Білмеймін, әйтеуір мына жерде велосипед айдап жүр көп адам. Мына жақта детский площадкасы бар екен. Мына жақтарда, мына жер енді күшті болып тұр. Мына жер кішкене мен қазір қараңғы болып тұр да, дұрыс көрінбей тұрған сияқты. Жүр, кеттік, қызым. Достар, мынадайға мінді біздің Ұлжан және Бану. Айдаһар екен, жай жүреді екен, иә. Ұстап ал. Достар, біз деген парктен шығып, кафеге келдік. И біз шашликке заказ бердік. Енді шашлик жейін деп жатырмыз. Қазір қыздарға фри келеді, еще чикен келеді, тағы не келеді? Тағы сок келеді. Ал бізге ас болсын, біз бастай берейін деп тұрмыз. Ас болсын, Аялашка, ас болсын. Ал, достар, фриіміз келді соусымен бірге. Қыздарға ас болсын. Мен біреуін жей салайыншы. Фримен қосып. Дәмі күшті екен. Ас болсын. Мама. А, қазір, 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 қазір. Ал, достар, келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Всем пока.